Қожалар туралы баста негізгі шежірелік дерек насабнаманы ең алғаш жазып қалдырушы 8-ші ғасырда өмір сүрген Сафиаддин Орын Қойлақ еді. Парсы тілінен аударғанда насабнама шығу тегінің жазылу деген мағынаны білдіреді. Мұнда 8-ші, 12-ші ғасырлар аралығындағы Қазақстан тарихы мен осы кездердегі ислам дінінің Қазақстан жеріне келуі мен таралу тарихы, яғни бұл өңірге ислам дінін таратушы қожалар мен сопылықтың пайда болуы, сондай-ақ оңтүстік Қазақстан мен Сырдың төменгі ағынына дейінгі аралықта Қарабахан билігі жөніндегі деректер баяндалған. Мұның қолжазба транскрипциясын 1992 жылы алғаш рет қазақ тілінде жарыққа шығарғандар Моминов пен Жандарбек болды. Сондай-ақ басқа да Орта Азия халықтарының арасындағы қожалардың шежіресі болып табылатын насабнаманың тағы да бір нұсқасын орыс тілінде жариялаған Илкошин еді. Бұл екі насабнама нұсқасында да Орта Азия мен Қазақстан территориясында ислам дінін таратушы Мұхаммед Ханафи ұрпақтары Әбдіжәлил баб, Әбдірахим баб және Сқақ баптар екендігі баяндалған. Осы бап сөзінің мағынасын марғұлан, ата, әуле мағынасында қарастырып, ислам дінін жақтаған және таратқан абыздар деп есептеген. Халиди Мұхаммед Захириддин Бабырдың Бабырнама еңбегінде қожалар шежіресі жайлы мәліметтер келтіре кеткен. Қазақстан тарихын әлеуметтік, экономикалық, тарихи этнографиялық тұрғыдан алғаш зерттеушілердің бірі Шоқан Уәлиханов Орта Азиялық дін басыларын тұқым қуған Мұхаммед ұрпақтары, сейіттер мен қожалар, шейхтер тағы да басқа деп атап, олардың мемлекеттік деңгейіндегі қызметтеріне жоғары баға берген. Қазақ фольклоры, этнографиясы туралы мол дерек қалдырған авторлар Диваев пен Көпеев, Қазіретті Исмаил ата және қожалар туралы көптеген құнды деректер келтіреді. Қожалардың таңбасы араб әліпбиінің бірінші әрпі. Мұсылман дінінің уағыздаушысы және оның иесі саналғандықтан да олардың ұраны Алланың аты болды. Сондықтан да Аллаға сенетіндер, исламға сенетіндер, Алла мен исламды сыйлайтындар қожаларды да сыйлайды, құрметтейді, сыйынады, бір тұтады. Ауыл арасында мысалы кіші жүз, төрт қара рулы елі, бір-екі қожа болса, оларды дін иесі, дін таратушының ұрпағы деп бір санап құрметтеген. Келе-келе қожалар жергілікті тайпалармен араласып, ру тайпа қожалары пайда бола бастады. Олар ру қожалары аталғанымен өзінің шыққан тегін әдет-ғұрпын сақтай білді. Қожалар арғы ата-бабалары арабтың Қарайш тайпасының Хашим руынан шыққан Мұхаммед пайғамбардың әулетіне жататын. Қазақстанға, Орта Азияға ислам дінін уағыздап, оны тарату үшін ізгі ниетпен, игі тілекпен келген. Сол үшін де ел қадірлеп әуле санаған, 300-дің құрамына кірмесе де өздерінде қазақ деп танитын, бүгінде республиканың бүкіл өңірінде өсіп өніп жатқан халық. Ақсүйек тобына қазақ қоғамында сұлтандар мен хан тұқымы төрелер де жатады. Ал Орта Азия халықтарында ақсүйек, оқсүйек, ақсияқ атаулары тек қана ислам дінінің иелері атанған қожаларға ғана берілген. Мұхаммед ұрпақтарының генеалогиясына жататын қожалар әлеуметтік статусы жағынан жалпы қазақ руына қарағанда қазақ мемлекетінің тарихында барлық хандардың тұсында бірқатар артықшылықтар мен жеңілдіктерге ие болған. Оларға ел ішінде ерекше құрмет көрсетіледі. Қазақ хандығы кезінде қожалар сұлтандармен бір деңгейдегі әлеуметтік топ ретінде хан қазынасының пайдасына түсетін алым-салықтан босатылды. Түркістанды қожалар қаласы деп, Термізді қасиеттілер мекені және сақабалар қаласы деп, Сайрамды сансыз баб қаласы, ал Отырарды 10 000 әулие мекені деп атаған. Бес арыс елдің 40 жыл әзіреті болған Сопазиес Мүсірәлі қожаның арғы бабасы Керейт қожа кіші жүздің жеті ру әулетінің бір аталығы болып қазақ халқына сіңіп кеткен еді. Қазақ шежіресі бойынша Тама, Кердері, Керейт, Рамазан, Телеу, Жағалбайлы, Табын жеті ру қауымы деп аталады. Қара жерге қанат жайған кереге шаңырақсыз, яғни тәжісіз үй болмайды. Ал шаңырақты ұстап тұратын оқ ол дін. Демек қазақ халқының ұлт болып қалыптасуында діннің орны бөлек. Тірісінде бір, өлгенінде ту болған қожалардың орны ерекше. Таста тамыр жоқ, қожада бауыр жоқ деген сөзде бар. Ол қожалар қазақ халқының трагедиясы ұлтшылдық, жүзшілдік, рушылдық, әулетшілдік, жекшілдік, жершілдік, қаншылдық ауруларына азырақ шалдыққан дегенді білдірсе керек. Өйткені бір ауылда қазақтың бір руының бір тайпасының ортасында бір ақ үй қожа болған. Оған барлық қажетті жағдайды халық жасаған, мұқтажы жоқ, құрметтен кенде болмаған. Қожалар аз халық болғандықтан өз тегін, қанын таза сақтау, жойылып кетпеу мақсатында қазақ руларының өкілдеріне қыздарын жаппай, ретсіз, жөнсіз жосықсыз бере бермеген. Қожалар қазақтың жақсылары мен жайсаңдарына, ел басқарған абыройлы азаматтарына қыздарын берген. Олардан қазақтың көптеген рулары өсіп өнген.
көктеп көгерген. Олар өз жарларының адал, сенімді серігі, ақылшысы, Сауль-Олеттің бірлігі мен тірлігінің темірқазығы бола білген. Қожалар үйлену мәселесінде реттеп отырған, өйткені үшінші ұрпағына дейін, мәселен атасы, әкесі, баласы, яғни үш ұрпақ қазақ руының қызымен некелессе, онда оларды қарамен араласқан қожалар деп атаған. Дереккөз Бағдат Оралбайұлы тегімізді тануға талпынысатты еңбегінен. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.